Қайнанға барғандар қай маңда қалған білмей қалды. Қытайға саяхаттаған жүздеген қазақстандық кері қайта алмай отыр. Сондай аталған аралға барып, теңізге түскісі келген тағы жүздеген адам елде қалып әуре сарсаңға түсті. Демалысының соңы дауғаласқан отандастарымызға көмек беріліп жатыр ма? Банкрот болған туроператорлардың жауапсыздығына қашан жаза қарастырылады? Толығырақ сюжеттен көрейік. Әлгі арыстан мен түлкі ертегісінің стилімен айтсақ, Қытайға кіретін із бар да, шығатын із жоқ. Аспанасты еліне саяхаттап барған 313 отандасымыз кері қайта алмай қалды. Себебі оларды Хайнань аралына жіберген компания мойнына алған міндетін атқара алмай қалған. Туристік қамқор қорының мәліметінше тез кезет деп аталатын туроператор жабылып, жұмысы тоқтатылды. Ал Қытайда қалып қойған қазақстандықтарды қайтару үшін қаржы турфирманың кепілдік жүйесіндегі жинақтан алынады екен. Оларды елге жеткізу саяхат мерзімінің бітуіне байланысты. 5 ақпанға дейін жалғасатын көрінеді. Яғни туристердің жоспарлы демалысы бұзылмайды. Бірінші рейс бүгін болды. 63 турист Туркод арқылы туристік қамқор қоры Скат әуе кемесімен Алматыға келді. Олар. Келесі рейс Астанаға болады 28 қаңтарда. Тағы да мәлімет береміз. Сондай-ақ мамандар тур сатып алғанда туркоды бар екенін қадағалау керектігін ескертеді. Осындай келеңсіздіктер бола қалса, туркод елге оралуға кепілдік береді екен. Ал сыртқы істер министрлігі мұндай жағдайда мемлекет азаматтарын далаға тастамайтынын мәлімдеді. Шетелдегі елшіліктер осындай біздің азаматтарымыз қиын жағдайға түскен кезде сол елшіліктердің қызметшілері біздің азаматтарымызға көмектеседі. Барша солармен біріншіден солармен хабарласу керек. Сосын осы елшіліктер осы басқа мемлекеттік органдармен болсын бірлесіп қайда да қандай да болса проблемалар туындап жатса соның шешімін табуға тырысады. Бірақ мәселе осымен бітсе жақсы ғой. Туристік компаниядан тур сатып алып алдағы апталарда шетелге саяхаттау керек болған 291 адам бар екен. Солардың бірі алматылық Камиля Ғафурова. Сондай-ақ біз компанияның ресми менеджерлеріне хабарластық. Олар қайда барсаңдар онда бар. Бізді бұл қызықтырмайды деді. Башлықтың номерін сұрасақ, оны да бермеді. Енді не тур жоқ, не ақша да жоқ. Ал турфирма директоры ешкімді алдап кетпейміз, ақшасын қайтарып береміз деп сендірді. Данная проблема. Бұл мәселе холдингтегі қаржы тапшылығына байланысты туындады. Біз қазір қауырт жұмыс істеп жатырмыз. Яғни азаматтардың алдындағы міндетімізді орындап, қаражатты қайтаруға күш салудамыз. Ал Хайнанға барып, теңізге түсудің орнына елде қалып әуре сарсанға түскендерге күтуден басқа амал жоқ. Алпамыс Файзолла, Иманбек Нұрғалиев, Еуразия бірінші арнасы.